көрермен, эфирде жылап 8 сағат ақпарат хабары. Аптаның басты жаңалықтармен бөлісетін мен Әлдемир Сағидолла. Бүгін орта мектептерде оқу жылының аяқталуына орай дәстүрлі соңғы қоңырау соғылды. Еліміздің түкпір-түкпірінде түрлі мерекелік шаралар өткізілді. Толығырақ алдағы сюжетте. Сыңғырла соңғы қоңырау. Бүгін еліміздің түкпір-түкпірінде кезекті оқу жылының аяқталуына орай мерекелік шаралар өтуде. Біз боламыз еркін елдің ертеңі. Оқу жылының соңында 1 мен 4-ші сынып оқушылары да дәстүрлі бастауыш мектеппен қоштасу рәсімін өткізді. Ал оқуда озат атанып, қоғамдық жұмысқа белсене араласқан оқушылар мақтау қағаздарымен марапатталды. Бұл күн мектеп бітіруші түлектердің есінде мәңгі өшпесі анық. Өйткені 11 жыл бойы білім нәрімен сусындаған Алтын Ұя мектебімен қоштасқалы отыр. Жарқын болашаққа қадам басқан әрбір түлекке сәттілік тілейміз. Балапан арасында аттың жоба. Жаңа маусына бастап, Жұмбақ жер археологиялық телеэкспедициясы көрерменге жол тартады. Ақпараттық танымдық реалити шоу туралы бейне сюжетке назар аударайық. Бұл жоба кішкентай көрермендердің тарихқа, археологияға деген қызығушылығын оятып, жазғы демалысты пайдалы, тиімді ұйымдастыру мақсатында қолға алынды. Біздің кішкентай балаларымыз жаңағы жобаның үлкен жүргізушісі археолог Айбар Қасенәлінмен бірге Жалғас және Айнұр деген кішкентай жүргізушілеріміз бүткіл археологиялық процеске қатысады. Тіпті оның ішінде жалпы табылған жәдігерлерді қалпына келтіруге дейінгі аралықта біздің балалар көзбен көреді. Яғни бұл жоба толықтай реалити шоу, табиғи жағдайда өтеді. Яғни бүгінгі мына гаджеттерден, компьютерлік заманнан, қала өркениетінен балаларды біз далаға алып кеткіміз келді. Бұл жобаның бас ерекшелігі біз тұтас қазақы болмысты, қазақтың бұрынғы өркениетін жаңағы түрлі тарихи локациялар арқылы көрсетуге тырысамыз. Экспедиция мүшелері археологиялық ескерткіштердің үшті жаңғыртпасын көрсетіп, оның ішкі құрылысты және шежіресімен таныстырады. Осы тележоба жүріп өтетін жолдағы археологиялық қазба жұмыстарын ерекшелігі, олар жаңадан тың жүріп жатқан қазба жұмыстары сол алаңдарға барамыз біздер. Яғни ол жерде міндетті түрде тарихтағы, археологиядағы жаңалықтар болады. Сол жаңалықтарды осы жобаның жүргізушілері ең бірінші болып, ең алғашқы болып Балапан телеарнасын көрермендеріне жеткізеді, түсіндіреді. Реалити шоу форматындағы телеэкспедиция Қазақстан аумағындағы 70 тарихи кешенді қамтиды. Жол талғамайтын көліктер бір айдың ішінде 14 облыстың аумағы бойынша 10,000 шақырым жол жүріп өтпек. Елімізде тегін IT сыныптары ашыла бастады. Жас мамандардың бастамасымен ауыл аймақ, қала жастары компьютерлік бағдарлама жасауды үйренеді. Жас бағдарламашылар лигасының бұл бастамасын Нұр Отан партиясы қолдап отыр. Балалар жазғы демалыста да оқуын үзбей, сауаттылығын арттыра алады. Арнайы сыныпта білім алған балалар болашақта IT саласының білікті маманы болып шығуды армандайды. Жобаны қаржыландыру үш тараптан жүргізіледі. Бизнес өкілдері оқу құралдарын, оқу үрдісін, оқытушылар жалақысын қаржыландырады. Мемлекет тарапынан әкімдіктер сыныптарды тегін ұсынады. Ал техниканы әкімдікпен қоса Нұр Отан партиясының өңірлік бөлімшелері бөледі. Сабақ аптасына 3 рет 1 сағаттан болады. Қазірдің өзінде мұндай сыныптар Семей, Екібастұз, Жезқазған қалаларында ашылған. Бастапқыда жасы 8-ден асатын 150 баланы оқыту көзделіп отыр. Еліміздің өнертапқыш балалары Астанаға жиналды. Олар робот құрастырудан өзара бақ сынады. Жас конструкторлардың ерекше жобалары жөнінде келесі сюжетте. Смарт үйлер, роботтардың футбол турнирі, Лего сумма. Осындай ақылды ойыншықтардың барлығы еліміздің жас өнертапқыштарының қолынан шыққан туындылар. Біздің роботымыз блоктардан үй құрастырды, және де жаңармайды өз орнына апарды. 2022-дегі өтетін значок, Алматыда өтетін значокты Алатауға апарды, және де кітаптарды өз орындарына қойды. Үш робот құрастырамыз. Үшеуі де негізі жақсы болды, бірақ дұрыс
сасқарым атқармады. Бірақ біз ол қарамастан тағы да 4-ші робот құрастырамыз. Сол 4-ші робот жақсы істеп жұмыс атқарды. Ол робот 4 мотордан тұрады екен. Бәрі 2-3 мотордан жасаған, біз болсақ 4 мотордан құрастырдық. Сол үшін ғана салмағы өте көп болған екен. Қазақстан Robotics Challenge 2018 Қазақстанның бүкіл облысындағы мектеп оқушыларының робототехника саласы бойынша талдамалық және дизайнерлік дағдыларын көрсетуге мүмкіндік беретін бірегей алаң. Оған 10 жастан асқан 200-ден аса бала қатысты. Байқау жеңімпаздарына сертификаттар табысталып, халықаралық жарыстарға жолдама берілді. Астанада музейтіні мәдени ағартушылық шарасы өтті. Мұнда қала тұрғындары және қонақтары мұражайдың әрбір бөлімін тегін аралап, түрлі шоулардың куәсі болып қайтты. Музейтіні шарасы 1997 жылдан бері әлемнің 150-ден астам елінде өткізіледі. Мәдени шара халықаралық музей күніне орай ұйымдастырылып келеді. 2014 жылдан бастап біздің Қазақстан Республикасының ұлттық музейі ашылған болатын. Міне сол жылдан бастап бірнеше рет біз жылда-жылда осындай үрдіске айналды, жаңағы музей түнін өткіземіз. Бұл музей түнін өткізудегі мақсатымыз халықты жаңағы ұлттық мұрамызды насихаттауға таныстыру, осы біздің терең байлықтарымызбен біздің жаңа келушілеріміз жас баладан бастап еңкейген қарияға дейін бүгін біздің ұлттық музейді тамашалай алады. Музей түні әсіресе балаларға ерекше әсер қалдырды. Олар ата-бабамыздан қалған тарихи жәдігерлерді жақыннан көріп қана қоймай, ұлттық дәстүрімізді дәріптеуге бағытталған түрлі шеберлік сыныптарына қатысты. Музей дегеніміз ата-бабаларымыз сақиналарын қалдырған жер. Мен соның барлығын тамашалауға келдім. Мен алтын адамды көргім келді. Сол үшін мен музейге келдім. Алтын адамның киімі, аты алтыннан жасалған екен. Тарих кітабымнан оқыған білгенімді көру үшін келдім. Бұл жерде ата-бабаларымыз қалай өмір сүргенін, қандай атқа мінгенін, не қолданғанын білу үшін келдім. Бұл іс-шараның басты мақсаты музей туралы келушілерді тек ғылыми, мәдени және білім беру мекемесі ретінде ғана емес, сондай-ақ демалыс үшін тартымды орында қалыптастыру. Әрі қазіргі заман музейінің ресурстарын, мүмкіндіктерін, потенциалын көрсетеді. Астана қаласының балабақша тәрбиешілері арасында үздік педагог анықталды. Толығырақ келесі сюжетте. Үздік педагог 2018 қалалық байқауының іріктеу кезеңіне елордалық 8 балабақша тәрбиешісі қатысты. Олардың әрқайсысы өз педагогикалық әдістемелерін таныстырды. Байқаудың мақсаты білімді, талантты, дарынды педагогтарды таныту, ол кісілердің еңбектерін дәріптеу мақсатында ұйымдастырылған. Жалпы байқауға 27, Астана қаласы бойынша 27 жұмыс өтініш берілді. Сол 27-нің бүгінгі таңда 8-і финалға шығып, өзінің бақтарын сынамақшы. Тәрбиешілер байқауға жан-жақты дайындалып келіпті. Бірі ән айтып, бірі аспапта ойнап, енді бірі актерлік шеберлігімен көрерменді тәнті етті. Байқауға қатысушылар әдіскер педагог, зерттеуші педагог, эрудит педагог, жаңашыл педагог аталымдары бойынша марапатталды. Ал ең үздік деп танылған тәрбиеші 42 айында өтетін республикалық сайысқа жолдама алды. Алматыда алғаш рет жас спортшылар арасында жүгіруден марафон өтті. Жарысқа 300-ден астам бала қатысқан. Мамырдың 19-ы күні орталық мәдениеті және демалыс паркінде алматылық балалар арасында жүгіруден жарыс ұйымдастырылды. Спорттық іс-шараға жас спортшылар белсене атсалысып, 200, 500 және 3000 метр қашықтықты жүгіріп өтті. Бүгін 3 және 14 жастар аралығында балалар қатысуға келген, 3-ден астам адам тіркелген. Осы жарыстың үш қашықтық қарастырылған, 200 метр, 300 метр және 3 шақырым.
Біздің ең маңызды мақсатымыз балаларды жүгірумен айналысуға шақыру. Үш шараның мақсаты балалардың спортқа деген қызығушылығын оятып, жақсы көңіл-күй сыйлау. Ойын түрінде өткізілген спорттық шараға жас спортшылар белсене қатысып, марапаттарға ие болды. Мен жүгірген жақсы көрем, жүгірген ол адам денсаулығына пайдалы. Мен бұл жүгірген үшін інілеріммен келдім. Інілерім бірінші орын, екінші орын алды. Маған жүгірген өте ұнайды. Мен бос уақытымда далаға шығып серуендеймін, велосипед тебемін, достарыммен ойнаймын. Бұл жарыс маған өте жақсы әсер қалдырды. Мен бұл жарысқа жиі келіп тұратын боламын. Жүгіру денсаулықты нығайтады. Ми қызметінің жұмысын жақсартып, төзімділікке бейімдейді. Бұл жарыс жыл сайын Алматы марафоны аясында өткізіледі деп жоспарланып отыр. Түркияда өткен байқауда отандық өнерпаздар бірнеше номинация бойынша бас жүлдені иемденді. Толығырақ келесі сюжетте. Өнерлі жастардың бағын сынайтын халықаралық байқау биыл 4-ші рет қатарынан өткізіліп отыр. Қазақстаннан барған өнерпаздар жүлделі орындардан көрініп, көпшіліктің көңілінен шыққан. Жас күйші Бауыржан Нұрғалиев қазақтың қара домбырасымен Түркия даласын күй күмбіріне бөледі. Осы көрермендердің көңілінен, әділ қазылардың көңілінен қатты шыққан күй ол осы Көрұғылы болды. Және де осы домбырадан мен бас жүлде алған байланыста мен осы Италиядағы Венеция қаласында жолдама алдым. Астаналық атадан мұра жетігеншілер ансамблі топтық дәстүрлі аспаптар номинациясы бойынша бас жүлдені иемденді. Көрермендер ата-бабамыздан қалған көне аспаптың сиқырлы сазына елітіп, ұлттық жәдігерімізге ерекше қызығушылық танытқан екен. Енді мен тек қана Қазақстанымызға емес, шетелге де паш етіп келе жатырмыз. Ол жақтан қанша сұраныстар түсті осы Түркияда да. Осындай аспаптар қосылып бірге жұмыс істейік деген қанша міне ұсыныстар келіп жатыр. Сол музыканттармен қазір араласып келесі болашақта да осындай үлкен жобалар жасасақ деген ойларымыз бар. Халықаралық өнер байқауында эстрада номинациясы бойынша бас жүлдені жеңіп алған Әйгерім Медетқызы бізге қонаққа келіп отыр. Сәлем Әйгерім. Сәлем Әлдамир. Сәлеметсіздер ме көрермендер? Әйгерім, халықаралық байқау жөнінде не айтасың? Фестивальда Ресей, Қазақстан, Түркия, Болгария елдерінен балалар қатысты. Және фестиваль әр номинацияларға бөлінді. Мен ән номинациясына қатыстым. Әр номинацияда 40 баладай қатысты. Мен ән номинациясына қатысып, All By Myself және Әлия әнін айтып, бас жүлде жеңіп алдым. Әлия әні көрермендерге ұнап, олардың көңілдерінен шықты. Бүгінгі күнге дейін сені отбасыңмен ән айтып жүргеніңді көрдік. Болашақта жеке әнші болуды армандайсың ба? Әрине, мен отбасыммен бірге де айтып жүремін, бірақ өзім жеке әнші болғанын қалаймын. Өйткені мен өзімнің өнерімді жеке көрсеткім келеді және жеке әнші болуды армандаймын. Әншіліктен өзге қандай өнерің бар? Мен біріншіден ән айтуды жақсы көремін. Және жүргізушілік қабілетім де бар. Мысалы, мен президент шыршасында жүргізуші болғанмын. Қазір мен домбыраны үйреніп жүрмін. Болашақта мен фортепиано аспабын толықтай меңгеріп алғым келеді. Сондықтан өнер мектебіне барғым келеді. Бос уақытыңды қалай өткізесің? Менде бос уақытым көп бола бермейді. Себебі мен мектепке барамын, даусымды шыңдаймын, түрлі байқауларға дайындаламын, отбасымен түрлі концерттерге қатысамын. Осыдан бөлек бос уақытым қалса, мен түрлі халық әндерін тыңдаймын және шетелдік әндерді де тыңдаймын. Түрлі қызықты кітаптар оқимын. Өзім қазір сахна өнеріне қызығып жүрмін. Егер тағы бос уақытым қалса, мен өнер мектебіне сахна өнеріне қатысқым келеді және осы өнерді шыңдаймын деп ойлаймын. Және өнер мектебіне барып тағы бос уақытым қалса, мен достарыммен бірге көңіл көтергім де келеді. Студиямызға келіп, сұхбат бергеніңе рахмет. Сау бол. Саған да рахмет. Сау бол, Әлдамир.
Сау болыңдар, балалар. 168 сағаттың басты ақпаратта легі осындай. Келесі аптада жақсы жаңалықтармен жүздескенше. Сау болыңдар.